құрметті оқушылар, алынды келесі кезекте С тобына қатысты бірнеше есепті мысал ретінде қарастырамыз. Олай болса, 9-да 22-ші жаттығудың бірінші есебін қарастырайық. Осы есепті мысал ретінде қарастырамыз. Сіздер осы есепті негізінде 9-да 22 және 9-да 23-ші жаттығудың қалған есептерін өздеріңіз шығаратын боласыздар. Демек, бұл жерде есептің шарты теңдіктің дұрыс екенін тексеруіміз қажет. Яғни мына жақта берілген өрнекке 2-ке тең болатынын тексеруіміз қажет. Олай болса, ең алдымен теңдіктің сол жағында тұрған өрнекті біз түрлендіріп жазып алайық. Яғни, мұны түрлендірген кезде біз барлық сандарды 2-нің дәрежесі түрінде жазайық. Бастапқыда 2-нің 4-ші дәрежесінің жақшан сыртында 6-ші дәрежесі өзгеріссіз қалады. Көбейтілген 4 деп отырғанымыз бөлшектің алдындағы 2-нің квадраты. Демек 4-тің орнына 2-нің квадратын жазамыз. 2-нің квадратының жақшан сыртында 5-ші дәрежесі болады. Ал 16 деп отырғанымыз бөлшектің бөлігіндегі 2-нің 4-ші дәрежесін береді. Демек 16-ның орнына 2-нің 4-ші дәрежесін жазсақ, онда жақшан сыртына 2-нің 4-ші дәрежесінің кубы деп жазамыз. Өйткені мына жерде 16-ның 3-ші дәрежесі болатын. Көбейтілген 8 деп отырғанымыз 2-нің 3-ші дәрежесін береді. Демек 8-ді 2-нің 3-ші дәрежесімен ауыстырып жазамыз. Жақшан сыртына 7-ші дәрежесі тең болады. Енді бұл жерден жақшаларды ашып жазып шығайық. Әрине, бұл жерде жақшаларды ашқан кезде жақшаның ішіндегі және жақшан сыртындағы дәреже көрсеткіштері көбейтілетінін жақсы білесіздер. Бірінші, 4-ке 6-ны көбейтсек 24 болады. Демек 2-нің 24-ші дәрежесі көбейтілген. 2-ке 5-ті көбейтеміз. 2-нің 10-ші дәрежесі болады. Бөлімінде 4-ке 3-ті көбейтеміз. Сонда 2-нің 12-ші дәрежесі. Ал соңғы жақшаны ашатын болсақ, 3-ке 7-ні көбейтсек 2-нің 21-ші дәрежесі тең. Енді негіздері бірдей өрнектер көбейтілген кезде дәреже көрсеткіштері қосылатын. Демек 2-нің 24 дәрежесіне 10 дәрежесін қосатын болсақ, бөлшектің алдында 2-нің 34-ші дәрежесі болады. Бөлімінде 12-ге 21-ді қосатын болсақ, онда 2-нің 33-ші дәрежесі болады. Ал енді негіздері бірдей өрнектер бір-бірімен бөлініп тұр. Демек бұл жерде олардың дәреже көрсеткіштері азайтылады. 2-нің 34-ші дәрежесі азайтылған 33-ші дәрежесі. Бұл дегеніміз 2-нің 1-ші дәрежесі қалады. Ал 2-нің 1-ші дәрежесі, сіздер жақсы білесіздер, 2-ге тең. Мінекей бізде теңдіктің екінші жағында 2 тұрған болатын. Осылайша біз берілген өрнекті ықшамдаған кездерде жауабы 2 болды. Демек біз осылайша теңдікті дәлелдедік. Ал 9-да 25-ші жаттығуға келетін болсақ, бұл жерде амалдарды орындап, шыққан өрнекті теріс емес көрсеткішті дәреже түріне келтіруіміз қажет. Ең алдымен, демек, амалдары орында болайық. Бізде бірінші, а-ның минус 3-ші дәрежесі көбейтілген x-тің 4-ші дәрежесінің жақшан сыртында квадраты. Демек, жақшаларды ашып жазып алайық. Бөлшек сызығын сызамыз. Жақшан сыртында 2-ші дәреже екеуіне де тиісті, яғни әрқайсысына көбейтіліп шығады. А-ның минус 3-ші дәрежесіне 2-ні көбейтетін болсақ, а-ның минус 6-ші дәрежесі болады. Көбейтілген x-тің 4-ші дәрежесіне 2-ні көбейтсек, x-тің 8-ші дәрежесі болады. Енді бөлшектің бөлімінде өрнектерді ықшамдайтын болсақ, бұл жерде а-ның минус 2 көбейтілген 2 дәрежесі. Минус 2-ке 2-ні көбейтсек, а-ның минус 4-ші дәрежесі болады. Көбейтілген x-тің минус 7-ші дәрежесін өзін жазайық. Ал мына жерде көріп отырсаңыз, 2-нің минус 2 дәрежесі, біз бұны бөлшектің бөлімінде түсіріп жіберіп, 2-нің 2 дәрежесі деп жаза аламыз. Немесе 1 бөлінген 2-нің 2 дәрежесі деп аламыз. Тең болады. Ал енді бұл жерде бөлшектің алымдары бөлімінде де а деген негіздері бірдей өрнектері бар. Демек олар өзара бір-біріне бөлініп тұр. Бұл жерде олардың дәреже көрсеткіштері азайтылады. Азайту арқылы жазып алайық. А-ның минус 6-ші дәрежесі азайтылған минус 4-ші дәрежесі. Көбейту. Экстра турасында жазамыз. Х-тің 8-ші дәрежесі азайтылған минус 7-ші дәрежесі. Өйткені бөлшектің алымындағы өрнек пен бөлімдегі өрнек бір-біріне өзара бөлініп тұр. Олар бөлінген кезде дәреже көрсеткіштері азайтылатын. Мінекей барлығын азайту арқылы жазып алдық. Және көбейтілген 1 бөлінген 2-нің 2-ші дәрежесі. 2-нің минус 2-ші дәрежесін оң дәрежеге ауыстырған себебіміз есептің шартында айтылған теріс емес көрсеткішті дәреже түріне келтіруіміз қажет. Сол үшін бұны оң көрсеткішті дәрежеге келтіріп алдық. Тең болады. Мына жерде егер де жақшаның ішіндегі минус пен жақшаның сыртындағы минус көбейтіліп плюсқа айналып кететін болса, минус 6 плюс 4 болады. Яғни минус 6 плюс 4 дегеніміз а-ның минус
екінші дәрежесін береді. Мына жерде де турасындай, ашшаның ішіндегі минус пен сыртындағы минус көбейтіліп плюс айналып кетеді. Ол кезде 8 плюс 7 деген өрнек шығады. Олай болса 8-ге 7-ні қосатын болсақ 15 болады. А-ның минус екінші дәрежесі көбейтілген x-тің 15-ші дәрежесі. Көбейтілген 1 бөлінген 2-нің квадраты, біз оны 1 бөлінген 4 деп жазуымызға болады. Ал енді бұл жерде бізде жалғыз а-ның минус екінші дәрежесі теріс көрсеткішті дәреже болып қалды. Демек, оны 10 көрсеткішті дәрежеге түрлендірсек, жеткілікті. X-тің 15 дәрежесін 1-ге көрсек, X-тің 15-ші дәрежесін өзі шығады. Ал а-ның минус екінші дәрежесін бөлшектің бөліміне түсіріп жіберетін болсақ, ол 10 дәрежеге, яғни плюс дәрежеге ауысады. Сонда бөлшектің бөлімінде 4 бар, 4-ке а-ның квадратын көбейтетін болсақ, 4 а квадрат болады. Мінекей бізде қалған теріс көрсеткішті дәрежені бөлшектің бөліміне түсіру арқылы дәреже көрсеткішін таңбасын 10 қып ауыстырып алдық. Осылайша біз берілген амалдарды орындап, өрнекті теріс көрсеткішті емес дәреже түрінде шығардық. Ал енді осы сабаққа байланысты ең соңғы мысалымыз 9-да 27-ші жаттығу. Бұл жерде біз өрнектің мәні n деген санға тәуелді болмайтынын дәлелдеуіміз қажет. Олай болса, ең алдымен кішкене түрлендіріп жазып алайық. 2-нің минус 2-нің дәрежесін өзің қайталап жазайық. Ал 4 деп отырғанымыз бөлшектің бөліміндегі 2-нің квадрат түрінде жазуға болады. Яғни 2-нің квадратының минус n дәрежесі. Ал мына жерде 3-тер өзара бір-бірімен бөлініп отыр. Демек, негізін өзін жазып, екеуінде де негізі 3 болып отыр. Дәреже көрсеткіштерін азайту арқылы жазып аламыз. Енді мына жерде бөлшектің бөлімінде тұрған 2-нің 2 дәрежесімен жақшаның сыртындағы минус n-ді көбейтетін болсақ, 2-нің минус 2-нің дәрежесі шығады. Демек, бөлшектің алдындағы өрнекті өзгерісі жазамыз. Бөлімдері турасында 2-нің минус 2-нің дәрежесі болды. Көбейтілген. Мына жерде жақшаны ашатын болсақ, жақшаның сыртындағы минус пен жақшаның ішіндегі минус плюс айналып кетеді. Демек, минус 2 плюс 1 болады. Ол жерден 3-тің минус 1-ші дәрежесі деген саннан шығады. Мына жерде негіздері бірдей. Өрнектер бір-бірімен бөлініп отыр. Негізі олар бірдей болған себепті бір-бірімен қысқартып жіберуге болады. Олардың қысқарып кету себебі қазір дәреже көрсеткіштерін азайтатын болсақ, олардың да 2-нің 0-ші дәрежесі қалады. Ал 2-нің 0-ші дәрежесі дегеніміз 1-ге тең. Бұл себепті бөлшектің алдындағы бөлімде де бірдей өрнектер тұратын болса, оларды қысқартып жіберуімізге болады. Сол кезде бізде 3-тің минус 1-ші дәрежесі деген ғана сан қалды. Ол дегеніміз 3-тен 1-ге тең. Мінекей көріп отырсыздар, біздегі берілген өрнектегі барлық n-дар бір-бірімен жойылып кетті. Сол себепті бастапқы өрнегіміз n-ға тәуелді болмайды деп айта аламыз.